Сәлеметсіздер ме, студенттер. Бүгін төртінші практикалық жұмысымызда рейл қорғаныс және автоматика пәнінен жалғастыратын боламыз. Бүгінгі жұмыстың мақсаты V1 желісінің фазалық қысқа тұйықталудан рейл қорғанысын есептеу. Яғни міне ол мынау. Осы бір желінің фазалық қысқа тұйықталудан рейлік қорғанысын есептеуіміз керек. Ол үшін бізге тағы да бастапқы мәліметтер генераторлар. Керек мені схемадан қарап отырмыз е. G1, G2. Трансформаторлар керек. Екі трансформатор қаламыз. Трансформаторымыздың мәні. ТТН маркасы 25110-ға. Электр желілері берілген. Электр желілерінде қарап отырсаңыздар, міне V1, V2 мәндерінде. V1 мәнінде V1 желісінде IS150, V2-де IS150-дің 19-ға, яғни қималары бірдей, бірақ ұзындықтар әртүрлі. Біреуінде 50 километр болса, екіншісінде 40 километр. SGC900 мәні тұрақты, сіздер де білесіздер. Және X1, X0-міз 0.25 пен 0.31-ге теңге, яғни ол кедергілер. Енді жүктеу кезінде, система кезіндегі айттым, 900-ға тең мөлшердегі. Ал жүктеу кезіндегі біздің S нагрузкамыздың мәні 0.1-дің көбейтілген S генератордың шамасына болады. Сондықтан бүгін қарастыратын есептің жалғасы мысалы 2-де 3 болып тақырып басталады. Енді осыны шешеміз, яғни шешу жолдары. Ауыстыру схемасының параметрлері көрсетілген. Жүйенің кедергісі формула бойынша анықталады. X, яғни өлшем бірлігі 10 болады. Енді қараймыз. X1 тең X2. Мына формула алдыңғы есепте болған, ол тең болса XD дегеніміз не, X1 X2 дегеніміз не, олардың мәні бізде белгілі. Яғни кедергілер, индуктивті кедергілер. Сонда мені қарап отырсаңыздар, 0.2-ні көбейтілген 115 квадратының 25-ке қатынасы. Келесі X3-ті 10.5-тің 100-ге, 10 көбейтілсі 115 квадраттың 25-ке қатынасы. Осыдан табамыз X5-ті. Бұл жерде мені X5 тапқанда XL мен L-дің ұзындығы, яғни 50 километр болғандықтан 50 деп аламыз. Екінші R5-ті аламыз. Бұл жерде де ұзындығы 50 деп аламыз. Сонда келесі X6 мен R6-ына қарайық. X6-да міне 40 жаңа. Айттым ғой сіздерде схемада 2 желіде 2 түрлі километр берілген. Бұнда 40-тың мәнін қоямыз. Бұнда қарап отырсыздар есептен шыққан шығындысына. Ең ақырғысы міне X8-ге келеміз. Енді қарап отырсаңыздар міне осы алдыңғы берілген мынау схеманың алмастыру немесе ауыстыру схемасы. Ауыстыру схемасында мені Z1, Z2, Z3, Z4, Z5, Z6, Z7. Және Z8 болып табылады. Сол жағына қарасаңыз кірген тоқ, оң жағына қарасаңыз да кірген тоқ болып табылады, яғни генераторлар. Енді осыдан қысқа тұйықталу тоқтарын есептейміз. Қысқа тұйықталу тоқтарын мені қарап отырсаңыздар, схемадан Z9-дан бастаған екен. Z9-ыңыз сіздің
тең болады. Z1 плюс Z3-тің мына екі мәннің бөлінген екіге қатынасы, яғни Z5-тің екіге қатынасы. Осыған мынаның бойымен келеді ғой. Сондағы мынаның формуланы көрдіңіздер. Бұл жерде енді есептеріңіз қиындырақтау болады. Z эквивалентті табамыз. Яғни Z9 көбейтілген Z8-дің мәні міне. Мына жерде 9 болып кетеді. Сонда оның екеуінің қосындысы плюс Z6-ға кетеді. Ортадан өтетіндіктен. Ол тең болатын мәні міне есептесеңіздер 22.5-ке шығады. Осыдан енді ИК максимальный табамыз. ИК максимальныйымыз 5-ші нүктеден. 5-ші нүктеден максимальный тапқанда мына формуласы. Кернеудің орташа мәнінің түбірасты 3 көбейтілген Z эквивалентті мәні тең болады. Келесі формуламыз. Алмастыру схемасына қарап отырып, қысқа тұйықталу К5-тің, максимум 5-тің, 4-тің аласы, мына екеуінің арасы, онда формуланы қараңызды. Z8, Z8 міне. Бөлінген Z8 плюс 9 деп алған. Яғни, мына екеуінің қосындысы болып тұр. Осыдан мына әрі қарай қорытып шығарамыз. G дегенді біз білеміз, не үшін керек екенін. G-дің мәнін қалай табу керек. Мына жерде есепті шығаруымыз бізде математиканы, логарифмдерді еске түсіруіміз керек. Матрицаларды. Қалған тоқтардың мәні 2-де 2-де кесестірілген, яғни міне. Бұл енді режимдер есептеу нәтижелері бірінші қысқа тұйықталудың түрі бойынша, яғни үшінші және екінші қай торапта екені міне мына жерде көрсетілгенде, үшінші екінші деп тұрған және тораптары 5-ші міне мыналар. Бірінші және 5-ші, 1-ші, 3-ші, 4-ші. Яғни осы тораптарда өткен есептерді жазамыз міне аралықтардың тармақтарымен. И мына жерде қысқа тұйықталу тоғының мәні жазылады. Бұл есеп шығару барысында егер де таблицаны толтырып алмасаңыздар, есептеп бәрін жеке-жеке, мұнда әрі қарай есептің шығуы қиын болады. Сондықтан режимде максимальныйды 1, минимальныйды 1 есептеп аламыз. Максимальныйды қалай табамыз, минимальныйды қалай табамыз міне. Ол осы жерде көрсетілген. Тек әрбір қысқа тұйықталу түрін жеке-жеке тауып аласыздар. Сондықтан бүгінгі 4-ші сабағымыз біздің практикалық. Сіздер үшін қиынға соғады. Қашықтықтан қорғаудың бірінші кезеңін есептеу, яғни бастап қорғаныс кедергісі. Алдарыңызда көрсетілген қорғалатын сызықтың соңында қысқа тұйықталудан ажырату. Яғни бұна сиімділік коэффициенті бізде тұрақты. Қалған мәндердің барлығы бізде бар. Каскадтағы параллель сызықтың соңында қысқа тұйықталудан ажырату мәнін қараңыздар міне формуласы. Мен бұны сіздерге айт сам уақыт болады. Яғни осының барлығы мынау шығарып жатқан есебіміз жаңағы өтіп жатқан тоқтың сызықтың қақатысты.
тоғытқа қатысты, сол линияға қатысты. Яғни мұндағы КН2 деп тұрғанымыз, мәні 0,44, ол сенімділік коэффициенті. Келесі формуланы қараңыздар. Яғни байқа отырсыздар деп ойлаймын, ZV1-ді бір есептеп аламыз, одан кейін ZV2-ні бір есептеп аламыз. Сонда есептеу барысында бізде К ток тарату коэффициенті болып табылады. Яғни ток тарату коэффициентін мәнін қараңыздар міне. Шыққан жаңағы мәндерді 58,1-ді бөлеміз 3001-ге. Одан D-нің мәнін табамыз, яғни D деген синус фидің Z-нің синус VMC-ға қатынасы. Яғни ол деген 75 градусқа тең болады екен. Осыдан міне келесі формуланы тауып аламыз. Z V1 желісіндегі екінші реленің екінші кедергісі. Реленің екінші кедергісін қарап отырсыздар. Яғни мұндағы КУ дегеніміз міне формуласы бар. Есебі. Экономикалық тығыздың арқылы И нагрузканы тауып аламыз. Келесі қуат ағыны арқылы желдегі мәні формуласы көрсетілген. Осы формулалар арқылы жалғастырып есептейміз. Қабылдаймыз міне К1-ді. Келесі реліге орнатамыз. Яғни реліге орнатқан кезде мәні қаншаға шығады? 39,1-ге шығатын болса, сезімталдыққа тексеру деген кезде мені қараңыздар. Мына формулалар, дайын формулалар ғой. Сіздер орнына өз мәндерін қоясыз, сонда мені мынандай шарт орындалу керек. 2,66-та үлкен, яғни осы шыққан есебіміз дұрыс болу керек. 1,3-ге қарағанда. Енді біздің бұл есептегеніміз қашықтықтан қорғаудың бірінші кезіндегі есептеу мені. Қашықтық қорғаудың бірінші кезіндегі есептеу. Енді біз екінші кезеңді есептейміз. Екінші кезеңді есептеген кезде мені қараңызды. Бастап қорғаныс кедергісі, яғни трансформатордың артындағы қысқа тұйықталудан ажырату 4,3 аралықты. Формуланы көріп отырсыздар. Осы формуланың орнына өздеріңіздің мәндеріңіз қоясыздар. 0,87 бізде тұрақты шама деп айттым коэффициент. Одан кейін 11 қосылған G 20,6 жақсы ішінде жеке есептелінеді. Оның қосылған 55,5-тің 0,15-ге қатынасы. Осы екі формуланы тағы да үлкен жақшаға алып, оны көбейтеміз бірге. Онда шыққан біздегі мән 331,5 плюс G18. Енді бұл жерде G-дан алып тастау үшін жеке формуламен есептейміз, математикалық. Сонда мен шығып тұрған мәні көріп түсті. Келесі есеп бізде К трансформатор 2-дегі. Яғни формуланы көріп түсістер. К 1 максимум 1-дің аралығы. Соның бөлінісі 1-3-дің аралығындағы желі. Ол мәнінен D-ні тауып аламыз, яғни D-да бізде синус 75 градусқа қатынасы, ол бізге тең болып табылады. Осыдан каскадтағы параллель сызықты түзету және қорғалатын желіні ажырату формулаларына міне қарастырамыз. Реленің екінші кедергісі, релені орнату және сезімталдықты тексеру. Бұл формулалар бізде бұған дейін бар.
яғни біз бұны есептегенбіз. Сондықтан сіздерге бұл қиындыға келмейді, тек қана осы мәндерді орындарына қоясыз. 1,83 жомық шығады, кедергісінде орнатқан кезде 27 шығады. Мына жерде сезімталдық тексеру кезінде мені қарасаңыздар, осындай шарт орындалу керек. Егер де осындай шарт сезімталдық тексерудегі шартымыз орындалатын болса, онда біздің есептің дұрыс шығып жатқаны. Ал қандай да бір орындалу процесі болмайтын болса, онда есептің қате шыққаны. Келесі қашықтан қорғаудың үшінші кезеңін есептейміз. Яғни үш кезеңнен тұрады. Бізде орысша айтқанда трехступенчатый дейді. Үшінші кезеңін есептегенде қараңыздар, бастапқы қорғаныс кедергісі жүктеме кедергісінен формуласы мына алдыңғы есептікіндей. Осы жерге мәндерін қойған кезде міне біздің мәніміз 96,6 омға тең болды. КН дегеніміз 1,1-ге тең сенімділік коэффициенті, КВ дегеніміз 1,05-ге тең қайтару коэффициенті, ФМЧ дегеніміз 75 градусқа тең релейнің максималды сезімталдық бұрышы, ФН дегеніміз 26 градусқа тең жүктеме бұрышы, Д дегеніміз, яғни екінші кезең есептеуіне қараған кезде бұл жерде мәні басқаша, себебі FN бізде 26 градусқа тең болып тұр жүктеме бұрышы. Сондықтан біз 26 градусты бөлеміз синус 75 градусқа болады. Оның мәні 0,44-ке тең болады. Одан кейін релейнің екінші кедергісін, релейнің орнату, сезімталдықты тексеру. Бұл формулалар бастапқы бірінші және екінші кезеңде болған. Міне сонда қарап отырсаңыздар, біздің төртінші сабағымыз осы есеппен анықталатын болады. Яғни бұл жерде де шарт орындалады, міне қарап отырсыздар, сезімталдық тексерген кезде 1,99-ымыз үлкенмен шығып тұр, яғни есептің дұрыс шыққандығы. Екінші бір жағдайында қарайтын болсақ, тағы да 0,06 шықты. Бұл да біздің есебіміздің дұрыс шыққандығы. Ақырға тарату коэффициенті, яғни В жағдайын есептеген кезде 5,7 шықты. Яғни бізде негізгісі 1,5 болатын. Сонда біздің есебіміз дұрыс шықты деген сөз. Қорытынды енді бізге керек емес, жалпы бұл біздің осы практикалық жұмыстағы негізгі есебіміз. Алдағы уақытта басқа есептер шығарамыз. Келесі сабаққа осы есептерді шығарып келіңіздер. Енді бүгінгі сабағымыз алдыңғы сабақтарға қарағанда әлде қайда күрделірек. Сондықтан сіздерде көп сұрақ болады. Қандай да бір түсінбеушілік болса, мен методикалық нұсқалары көрсетілген қалай шығарылатын жолдары. Соған қарап отырып шығарасыздар. Сонымен қарап отырсаңыздар, міне релей қорғаныста біраз есепті біз түйіндеп шығарып жатырмыз. Олай болса енді сабағымызды аяқтаймыз. Қандай да бір сұрақтар болса жазасыздар. Осымен сабағымыз аяқталады.